қазақша әңгіме қарғыз атқан келіншек достар қазақша контентті қолдап видеома лайк басып каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар ауыл шетінде тұратын қуатбай қария қарттығына қарамастан таяғына сиеніп күн сайын құдыққа мал суаруға өзі келетін көрінеді қария құдықтан суды қауғамен тартып науаны асықпай толтырып содан соң барып малын айдап әкелетін көрінеді күндердің күнінде қуатбай қарт айналып келгенше наудағы су жылан жалағандай болып қарияға тізелері дірілдеп күшін сарқып қайтадан қырық рет иіліп бүгіліп су тартуға тура келген көрінеді бұл құбылыс күн сайын айнымай қайталана берсе керек еді бір күні қуатбай мен әзірлеген суды кім ішіп кетеді өзі деп науаны толтырған күйі орнынан тап жылмай тосып отырады сол мезетте қотанның екінші жағынан қой сиырын айдап нәзипа шығады нәзипа осы ауылға жаңа түскен келін екен шаруаға тап тұйнақтай пыстықтығымен ел ауысына ілігіп қалған келіншек деседі бірақ мінезінің шайпаулығы да байқалмай қалмаған назипаның малы келе сала астауға қойып кетеді осы сәтте қалтылдаған қария әй қарағым мен сияқты қартайып тұрған жоқсың менің осыншама қиындықпен алған суым мен малыңды суарғаның не менің малым ішіп алған соң келсең де болмай ма депті әрі кет сақалыңды ұрайын қақпас депті нәзипа сонда келіншектің сөз ұқпасын түсінген қария бұдан былай құдық басынан өз малы әбден су ішіп болғанша айналшықтап кетпей құдықты мен болыпты бір күні қарияның малы құдықтағы суды ішпей үдере тұрып қалады бұларға не болды деп суға үңілсе судың бетінде қызылды жасылды май қалқып жүргендей болады сөйтсе әлдекім тап таза құдыққа кәрісін құйып кетіпті кімнен келген озбырлық екені белгілі құдай ай атам қазақ су ішкен құдығыңа түкірме демеп пе еді деді құдық басынан жылап оралған қуатбай қария үйге келген соң мүлдем отыра алмайды шұғыл киініп ат арбаға жайғасқан қарт бәйбішесінің қайда кеттің дегеніне зиратқа деп қысқа қайырады ата бабаларының қорымына келіп тым ұзақ күбірлеген ақсақал сақалыма тиіскен пәлекетті өздеріңе тапсырдым деп дұғасын аяқтайды осыдан кейін көп ұзамай ауыл жұрты назипа сал ауруына шалдығыпты деген хабарды естиді туыстарының апармаған жері қалмай елде бар дәрігер мен бақсы байылгерлерді түгел аралапты сонда да аурудың беті қайтпайды жамбасы тесілген назипа тәубасына түсіп қатесін түсінген болар қуатбай қарт дәм тұзы таусылып о дүниеге аттанар шағында алдына назипаның қайнағалары келіп уа ата келінімізге кешу беріп кеткейсің көресін көрді ғой депті ауыр демалып жатқан ақсақал айналайындар енді үлгермеймін ау демім таусылып барады мен кешірім беру үшін қайтадан ата бабалар қорымына барып дұға оқуым керек оған енді хәлім келмейді ертерек келулерін керек еді кешіктіңдер деген екен сол жатқаннан назипа жиырма жыл жатып өмірдің еш қызығын көрместен бейнеттен көз ашпастан көз жұмды менің естігенім осы әңгіме еді өмірде мұндай жайттардың болатынына дұғаның күшіне сонда қатты иланғаным осы еді дұға демекші дұға деген сөз қазір ауызға жиі алынатын болды өйткені заман қиын жұрттың бәрінің басында қарыз толып жатқан проблемалар жетерлік тығырықтан жол деп шатасып бақсы балкер іздейтіндер де жоқтың қасы емес онда барғанда бәрінің еститіні басыңызда дұға бар деп өздері не айтқандарын білмейді достар бұл әңгімеден не түйдіңіздер өз ойларыңызды пікір бөліміне қалдырып кетіңіздер бұл әңгіме алаш айнасы газетінен алынды менің каналыма тіркеліп видеома лайк басып кетуді ұмытпаңыздар рахмет